Астанада музыкалық мектептің төбесінен су ағып, қабырғасы сыз тартып тұр. 3 жыл бұрын ғана 120 балаға лайықталып салынған оқу ордасы қазір апатты жағдайда. Бұны аманаттықтар партиялық бақылау барысында анықтады. Қазір оқушылар қауіпсіз жерге көшірілген, алайда бұл келіп кетушілер үшін өте ыңғайсыз көрінеді. Енді жағдай тұрақталып қайта қалпына келгенше партияның назарында болмақ. Мердігер мекемелерді шақырдық. Олар өздерінің түсініктемесін беріп жатыр. Дегенмен ертең 22-ші күні партиялық бақылау комиссиясының отырысында осы мәселе тапсырыс беруші мен мердігермен талқыланатын болады. Және сол кезде нақты уақыттар мен тапсырмалар берілетін болады. Бастан аяқ балалар қауіпсіз жерде келіп, осы мектепте оқығанға дейін партияның жіті бақылауында болады. Уақытқа дейін болған, бірақ бейіл шегіне жетіп тұрғаны осы жазда ғой. Жамбыр жауған кезде шиеліктеп таситын кездер болды. Ата-аналардың да, балалардың да қауіпсіздігі үшін басқа ғимаратқа көшуге мәжбүр болдық. Ол ғимарат Нұрлы жол, темір жол вокзалының әкімшілік ғимараты. Қазір сол жерге көшуге мәжбүр болдық.